Кесел қайта кеулет. Өткен тәулікте ауру тағы 290 адамды мұрттай ұшырды. Ахуал әсіресе шаһарда күрделі. Мұнайшылар қалашында жағдайда оңалар емес. Клиник нәтижесінде 11 жұмысшыдан дерт анықталды. Аудандардағы эпидахуалда күрт өскен. Мәселен, Жылойда 26, Индерде 3, Исатайда 4, Махамбет ауданда 2, Мақатта 6, Құрманғазыда 20, Қызылқоғада 6 тұрғыннан вирус расталды. Қазір облыста тәшті жалды 109 адам жеңіп шыққан. Ал үй жағдайында 868 адам емделіп жатыр. Номер 2-ші облыс ауруханада 150 адам, кардиоорталықта 100 адам, аудандық инфекция стационарларда 183 науқас ем-дом қабылдап жатыр. Айта кетейік, өңір әлі қызыл жолақта тұр.